бәрі өсімсін сүслерін еткіре тұрған едік. Янда теге 20 ел башлаған сүслер статьялардан ең алтта біле тұрған бұлыс аңламатылар көбісі айына. Біздің анасың теге 15 жыллардан сын, шоу 2005 жылларға газет бәка біздің статьяларыны бастырып тұрғансы, халық байтаға аңлаты. Міне шәқсен өзіме әллән етсәгішлер соңынан біз аңламаған едік деп келіп әйттілер. Ейтсімнен хәтта Яқуб абай Занкиевте ясты мен өстілілік яқлы деп. Мәселен, теге Сибір татар тілін қабыл еткен, Қазан татар тілі, Сибір татар тілі, рус тілі, значит, тілге әлдейші Сибір татарлары. То есть, ең қаршы келген кішілер, ағылы кішілер көтісті, біздің фикірге. 2005 жылдардан Азат Гизатович өлгенсін, теге алысын отыртып қойдылар. Аны шоу политикада шолай башланды, и тем более өзеті. Шондай, что переріртіге әмірті бергенлер бұл өзіміздің тұрында бір критический статьялар, өзіміздің ұсаңыны бұтәрі тұрған мәқаллар бастырылмасын. И ол аны өтәп келіп отыра, шоның үшін біздің үшін газет yok. Mühim, конечно, өзімізге мұны бұл газетін шығару әйбәт болыр еді, тағы яңаттан қабатлау. Чөнки теге хәзер яңа улуслар килеп, нәтсәптеләр яңа аудиториялар. Аннары бу нәрсә турында, хат турында. Бу хат дөрес, әлбәттә. Но хәзер нәрсә менә мин күп яй буе авырдым дип әйткәле буларды. Шуның өчен калдырып куйдым бу кешне. Менә монда үземнең язган нәрсәләр бар. Степановтан да килеп, мен ведь сөйләштем Валерий Александрович белән дә, теге Тишков, институт этнография нәрсә. Кабинетында мин аның 2 мәртәбә булдым, истә калдырган икән. Сорады теге, мәйтәм, на каком основании вы это самое в 2002 году по переписи нас записывали отдельной строкой, а на каком основании вы снова нас записали отдельно вместе в строки, общие строки. А разве вас записывали в 2002 году где-то? Да, мы там, посмотрите, нас отдельной строкой записали. Ну тогда я приму меры, где-то в сентябре, в октябре-ноябре выйдет эта книга общая. И я дам распоряжение, чтобы Сибирь татар записали отдельно. Менә бу хатны ебәр алтыннан, аныңкы результатларын белеп алу керек, ул сөйләшүнеңке. Или телефон белән кәпләшеп алган тагын. Менә минең әйткән сүзләр белән кем звонит итә аның белән. Или хәтта теге мине 2 ел барып йөрдем бит. Акча биреп, таап ебәрдегез, мен бардым, теге нәрсә, шул нәрсәләр буенча. Тагын барып килү керек аңа. Менә әгәр уже соң булмаса, бу китап общий нәрсә чыгу. Ул китапта айрым язылган булса, менә бу безнең хатлар уңайрак китәде. Уңайрак китәде. Беренче аларның сораулары шул нәрсә. Сибир татарлары айрым халык булып язылганмы, юкмы нәрсәдә переписта дип әйтәләр. И Якушевка да еңел булаты решение принимать итү. Раз айрым язылгансы, значит, давайте сделаем так на каком основании. Тем более безнең опыт бар нәрсә, что 3 еллар элек, 4 еллар элек теге Сарчевларга язып йөргән хатлар, ну Сарчевның кулына эләккән хат, ул соңыннан кемгә наводку килгән Ярковка. Ярков, Бобровлар белән бергә алар, конечно, бүтәнчә киричә эшләгәннәр безгә каршы. Без аларны беләбез, кем игәннәрен. Шуның өчен теге менә бу хатны алды, ибәр алдында, менә бүген иртәләр телефон аша белешеп алу кирәк. Максим Александрович да үземдә дә бар монда телефоннары, Валерий Александрович бергә гәпләшкәле мәкайда йыелышып нәрсә белешеп алу кирәк. Менә исем нәрсә. Соңыннан уже хәзер бүтән көчне кую кирәк, именно шул переписта безне айрым нәрсә. Соңыннан менә юлыбыз ачылган ди безнеңке. Соңыннан уйлагалы була теге газет, теге предметна дип әйтәм инде. Газет чыгаруда, оешмата куру бүтән нәрсәләрне. Иң алтта менә шул нәрсәгә барып белешеп алар. Яслармы безне юкмы?
И прямо, наверное, мы что, игрушек, что ли, для вас, тебя айткали в конце концов? Что то записываете, то вычеркиваете, то записываете, то вычеркиваете, тебя айткали. Что нам вот им беренсе высныгышы высмена бүгінлер. Нецегерін ішлер өсеген. Мәскеу... Ертеге китем, етесінде қайтам. Қалай? Ішлеріміз. Чехияға. Чехияға сен по пути тейіп сағамсың. Қайда? Мәскеуға? Мәскеуде мен 1-2 сағат күні болам. Yok, kıra olmazsın. Так, Мәскеу вақыты қазір сағат 2-гіне, может, мені бұл бітсе шалтыратып алырбыз, Валерий Александровичқа. Неме деп шалтыратабыз әлі? Нәрсе? Брошура цықты ма, жоқ ма деп? Брошура түгіл, общая книга, бұл капитальный труд. Бұл предварительно ведь цықты, капитальный труд, ол айтты, октябрь-ноябрь выйдет, и вот білген шегілянлары, меңа ответ келгенларын мені Степанов деген кіші мен ответі келді. Мен аңа ответ жол алдында хатларын жазған, әгер аларны печата етіп, нетіп ебәрсәк, в общем, білішу керек. Мына әлігі жол ішлер. Хатқа еще немелерні кіргізу керек мұнта, чтобы сінің тіл международный неме код алған. Мен қараймын әлі, аңа предметті келсе, аңа тағын қарап алырбыз боларына. Чехияға үйрегім тек түгіл, Чехиядан Америкаға мен посылкалар ебәріп ятам, китапларны бісінің цыққан, немелер, менікі учебниклар, Кларапаның китапларын ұшы газетні ебәрттім, мұнан кетмейді, барып кетмейді. Чехиядан ебәрім Америкаға. Анда Международный центр стандартизации ИСО. И шал код береді тіллерге. Бұл түріне қышқысын ебәртім, алар алғаннар, и шал китапларға таянып, біздің тілге код беріп ятатылар. Уже яңа елғатса код официально болады. Ғасыр алар присвоили код и на обсуждение интернетта бросили. Если татар тусларыбыз Қазаннан айбат болышып қоймасалар, код болады біздің тіліне. Международный. Америкадан еді біздің тіліне. Біздің көгірші жоқ танымайды. Да, теге институт этнография, этнология кіргенде, сенің китабыңны қалдырдым анда, алып қалдылар. Клара, сенің китабыңны қалдырдым анда. Ну, көрсетіп енді кабинетіне кірген уақытта директорның қымына уже уходит книги варианты. Оставлять дегеніне, да, вот обязательно аларның стендлары бар.